Францияға шығыстан келген жыртқыш оралды. Бірнеше күнге созылған көктем лебінен кейін елдің солтүстік аймақтарына және Парижге қайта суық келді. Бұл жақты қалың қар басып, ауаның температурасы 0 градусқа дейін төмендеді. Ал ертең сынап бағанасы минус 3 градусты көрсетеді деп болжайды синоптиктер. Наурызда күн райының мұнша құбылуы француздар үшін мүлдем таңсық. Алайда тау шаңғысы курорттары үшін бұл жақсы жаңалық, өйткені оларда бизнестерін тағы бірнеше күнге созу мүмкіндігі бар.